Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Эмма Тока. Бүгін менде жаңа сериал, көріп тұрсыздар, яғни бұл «Көршілер» деп аталады. Біз бастай берейік, достар. Ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ух, жаққа жеттік қой. Кәдімгідей мына жер алыс екен. Так, менің квартирам қайсы? Төртінші квартира деді, иә? Онда мынау шығар. Жарайды, онда осыған мен кіріп көрейін. Так, неге кіріп келмей жатыр? Ту, келмейді ғой мынау. Маған осы кілтті беріп еді ғой. Жарайды онда. Ей, кім келген түннің бір уағында? Мәлика, қызым, барып қарап көрші. Жарайды. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз мына үйдің егесісіз бе? Иә. Маған хозяйка мына номері төртінші квартираны берген еді. Мен барып қарап келейінші, мына кім келді екен. Ей, мынау кім? Сәлем бердік, апа. Не, төртінші квартира қайсы квартира? Әне, әне тұр ғой, ана жерде, қарама қарсы. А, кешірім сұраймын, мен де шатасып кетіппін енді, айып етпеңіздер. Иә, жүрсеңші, ішке кір. Жоқ, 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 өзен мен, жоқ, жоқ, кір, жүр, кір. Жарайды. А, солай де, көрші. Айтпақшы, атың кім, сұрамаппыз ғой. Алина. А, менің қызым бірінші курста оқиды, аты Мәлика. Қай университетте оқисың өзің? Ана КазГУда ғой, КазГУда. А, біздікі де КазГУда оқиды. Екеулерің бірге баратын шығарсыңдар енді. Иә. Еке, жей бер, асықпа, асықпа. Рахмет сіздерге, мен болдым. Айтпа, сіздерден кешірім сұраймын. Бағана дым жақсы шай ішіп отыр екенсіздер, мен келдім де бұзып жібердім бәрін. Қой, ештеңе етпейді. Иә, кеп тұр енді, көрші. Иә. Осы ма екен? О, келдім. Мә, өте күшті ғой. Мына жақта қарап көрейінші. Ма, күшті. Мен заттарымды қатты орналастырғым келіп бара жатыр. Жарайды, онда заттарымды орналастыра берейін. Ух, заттарымның бәрін орналастырып болдым. Кәдімгідей менің заттарым өте көп екен ғой. Жарайды, мен қатты ұйқым келіп бара жатыр. Сондықтан да мен ұйықтаймын. Ал маған қайырлы түн, азанда ерте тұру керек. Ей, біртүрлі қыз екен, е? Жарайды, қызым, сен ерте тұр. Ойбай, сен жата бер, ерте тұрасың азанда, иә ма? Өйткені азанда сен университетке барасың. Иә, же. Жесеңізші, жеңдер. Иә, жеп отырып қой. Жарайды, мен жата берейін. Жақсы, бар, ал, жата бер. Былай қарасаң, жақсы қыз сияқты, иә? Иә. Жарайды, мен кеттім. Мына жерді жинай сал, Әйгерім. Жарайды. Достар, бұл бірінші серия, бірақ бұл өте ұзақ бола алмады, сондықтан да ренжімеңіздер, екінші сериясын күтіңіздер.